Жас балаға айбарлы болсын деп айдар тағу, маңдайы жазық болсын деп кекіл, тіл көзден сақтасын деп тұлым қою көшпелі халықтарда ертеден бар. Осы ғұрып еліміз азаттық алған жылдан бастап жалғасын тауып, елде айдарлы ұлдар көбейіпті, Медетжан. Көкшетаулықтарда өздерінің ат ұстарларына ырымдап шаш қойған тілшіміз Ерболат Төлегенұлы мереке қарсаңында айдарлы балалармен танысып қайтқан болатын. Айдар қою халқымыздың балалары арналған ғұрыптарының бірі. Ол тек ер балаларға ғана қойылады. Баланың төбесіне бір шоқ шаш қалдырып, қалғанын ұстарамен қырқып тастайды. Кейде шашты бос жіберіп, кейде оны жіпке өтілген маржанмен қоса өріп, ұшына шашақ байлаған. Атақты Абылай хан жырында қос айдарлы ұл кетті, қос тұлымды қыз кетті деген жолдар кездеседі. Ал көшпенділер фильмінен кейін көпшілік ұлдарына айдар шаш қоя бастаған қазір көз көріп жүр. Айдар қоюдың түпкі мәнісін атасы баласына жастайынан түсіндіреді. Анасына кесім өтінді. Бұл менің себебі тіл көзден сақтайды. Айдар қою қазақ үшін тосын нәрсе емес, бұрын болған дәстүрлі ғұрыптың жаңаша жаңғыруы. Атам қазақ өздерінің жақсы көрген баласын елінің ері болсын, жерін қорғайтын айбатты да қайратты ұл болып өссін деп ырымдаған. Мысалы, Кенесарының інісі атақты Наурызбай батырдың ұзын айдары болған. Орыс айтқанда не қой әлгі талисман дейді ғой. Кешке қарай мысалы жазып жібереді, сосын таңертеңгі кезде шешесі, мамасы, апасы еврет олды бір жұмыс енді. Бала сүндетке отырып мұсылмандық шарттан өткен соң айдар шашын алып тастаған, ал кейбір ата ана баласының шашын мүшелге толғанша қидырмаған. Маған айдарды тіл көз тимесін деп мүшел жасқа кіргенде сонда кесеміз деп айтты. Голливудтың атыс шабыс фильмдерінен шаш өрілген жігіттерді жиі көреміз. Оларға еліктейтіндер де аз емес. Дегенмен ата салтын сақтап өскен қазақ үшін бұл сән емес, тамыры терең тәрбиенің түрі екені ақиқат. Ерболат Төлегенұлы, Анатолий Полянный, Қазақстан ұлттық арнасы, Көкшетаудан.